Қазақ әдебиетіндегі шоқтығы биік туынды көшпенділерді тыңдарман енді Қазақ радиосынан тыңдай алады. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы аясында ұйымдастырылып отырған жоба Қазақ хандығының құрылымы мен саяси өміріне негізделіп жазылған тарихи эпопеяның аудионұсқасын әуе толқынында таратуға мүмкіндік береді. Ал бұл туындыны Қазақ радиосының ардагер дикторы Бүркіт Бекмағанбетов дыбыстаған. Өлім себу Шыңғыс бабаның ұлы саясаты ол өзінің бүкіл әлемді жаулап алам деп қинаған жаугүрек ираттың да осы өліммен қорқытып ұстаған жоқ па? Аудио кітап форматындағы көкжиек хабары 18 қыркүйекте басталды. Әуе толқынындағы көшпенділер трилогиясына жазушының 1969 жылы жарық көрген Қазақтың соңғы ханы Кенесары туралы Қаһар, Алмас қылыш пен Жанталас романдары кіреді. Жалпы мынау көшпенділер трилогиясы Қазақтың 5 ғасыр тарихын қамтитын үлкен тарихи эпопея. Жаңағы хандардың таққа таласы, бұдан кейін халықтың бірігуі туралы идея. Жалпы бұл шығарма өте қалың оқырман үшін қызық. Бұрында жазылған, бірнеше рет басылып шыққан туынды. Бұл көкжиек хабары күн сайын кешкі сағат 9-да эфирге шығады. Жалпы бұған ұқсас жобалар радиода бұрыннан қолға алынған. Мысалы, соңғы 2 жылда әуе толқынынан Тахауи Ахтановтың «Боран», Әзілхан Ошайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар» романдары мен Жүсіпбек Аймауытовтың «Ақ білек», Әбіш Кекілбаевтың «Үркер» шығармалары аудио кітап форматында берілді.